Достар, біз әрі-әрі жалғастырамыз. Естеріңізде болса, Бос Торғай жылы ұятты сериалына біздер сұрақтарды жасырдық. Соны қайталап өтейік, иә, викториналық сұрақты. Екінші сұрағымызды. Мұхит қандай маңызды шешім қабылдады? Негізі WhatsApp желісімізге көп деген сұрақтар, жауаптар келіп жатыр. Тағы да соңғы рет қайталайым. Мұхит қандай маңызды шешім қабылдады? Міне, көрейік. Сол мен бізге жауап беріп, жауап берген алғаш дұрыс болып жауап берген 8:38-де. Әйелі екеуі жұмасына бір рет сырттан тамақтануға атасынан рұқсат алды. Жоқ, ол бізде басқа сериал ғой. Түрмеден қашу, әйтпесе оны өлтіретін болды дейді. 8:39-да. Дұрыс айтасыз, иә, Мұхит түрмеден қашып шығу шешімін қабылдаған болатын. Құттықтаймыз. Иә, құрметті көрермен, белсенділіктеріңіз үшін алғыс айта өтейік. Құрметті көрермен, тағы да айта өтейік. Тавтологияның көкесін жүрдім ба дедім ғой. Жұмыс күндері 21:45-те хабар арнасында Бос Торғай жылы ұяты телехикая көрсетіледі. Жіті қарап бақылаңыздар, көріңіздер, викторина сұрақтарға дұрыс жауап беріп, сыйлықтарға ие болыңыздар. Ең бастысы, ондағы білуіңіз керек нәрсе, жылы ұя Бос Торғай телехикаясы шынайы оқиғаға негізделген. Оған біздің тұрақты көрермен мен өзі жақсы білет, кейіпкерлерін де шақырдық, жоба авторларын да шақырдық. Негізгі шынайы өмірде кейіпкерлерді де студияға да шақырып сұхбат құрған едік. Иә, бізге бағана жазған біздің 30 егері деген өзінің аты жөнін және де қаласын жазбапты. Әр жауап жазған сайын өзіңіздің аты жөніңізді қай қаладан екеніңізді жазып кетсеңіз жақсы болар еді. Иә, құрметті көрермен, ендеше бәріміз бірге қазір құшақтасып тұрып, тұмса табиғатқа сапарлап қайтайықшы. Құрметті көрермен, жұлдызды қонағымызбен таныс болыңыздар. Театр және кино актері Мейірғат Амангелдин. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қайырлы таң. Енді қалай деп айтса болады? Көп деген қазіргі таңда отандық кинофильмдерден көріп жатырсыздар. Елордалық жастар театрындағы ертегілердің де кейіпкері бола салады, батыр да бола салады. Мен кешегі, бүгін ғой, иә, кешегі қойылымнан кейінгі сіздің бір көрерменіңіздің салған видеосына маған бітет таңертең түске дейін ертегі кейіпкері, түстен кейін киноның кейіпкері дейді. Сонда театрға уақыт қайда? Уақыт білмейсіз бе театрға? Енді сол театр ғой, ертегі. Ертегі сол театрда болып жатыр. Енді кеше ұртықпа, енді ертегіден бастадық қой. Көптен бері ойнамаппын да, соған салған шығар. Соңынан кеше өзім бір рахаттанып, терлеп, бір ертегі ойнағаным бар. Алмас, сұрайын дегенім, қашан болмасын таңғы бағдарламасы шақырамыз, келесіз, иә? Осы таңғы бағдарламасы несіне ұнайды? Қалмай, өткені актерлар, кино актер болсын, тұру қиын ғой оларға, ерте, әншілерге болсын. Жерден қалмайын? Иә, жоқ, барынша енді кейде көп шықпауға да тырысасың. Бірақ енді шақырған жерге барып тұруға тырысамын. Ұйқы енді керісінше актерлар ерте тұрады деп ойлаймын мен. Өйткені актерлар әсіресе түсірілім кезінде осы жазда мен қатты қиналғаным болды. Өйткені 4:30-да таңғы 5:30-да енді алып кетеді. Өйткені сосын түнге дейін түсесің ғой, 12-1-лерге түс, 3-4 сағат ұйықтайсың, қайтасың. Сондықтан бізге үйреншікті жағдай негізі. Ал енді Мейірғаттың айтатын бір сөзі бар. Негізі жастар театрының көркемдік жетекшісі. Нұрғанат Жақыпбай ағамыз өте қатал адам, талапшыл адам. Және кинофильмге қайсы болсын әртісі түсуге рұқсатты алдын ала жалынып тұрып сұрап аламыз деп бір айтқан сөзім бар еді. Иә, әлі күнге дейін сол.
енді жа алдымызда үлкен буын бар. Ол кісілерде қанша жыл? 17-18 жыл болды. Иә, иә. 18 жыл. Сонда өздері айтады, біз әлі Нұрған Тағайдың 20-ші курсында оқып жатырмыз дегенде. Біз енді әлі Нұрған Тағайдың 13-ші курсымыз. 10 жыл болды. Енді қандай мен сұрағым келгенде, қандай фильмге түсуге шақыртып алып, алдын ала сұранып, жағдай жасап жүрсің өзіңе? Айсыбірін айтасын деп жылап жіберсек. Ең ауқымдысын айтайықшы. Жоқ, көп қой. Кейде есігінің алдына барып, кабинетінің есігін қақпай, әй жарайды деп өзің шешім қабылдап кетесің ғой, білесің де рұқсат бермейтін. Сонда бізден қазір міне көптеген шынымды айтсам шақыртулар келіп жатыр сериалдарға, киноларға. Бірақ бір жағынан уақыт жоқ. Ол уақыт деген себебіміз театр. Театр көп уақытымды алып қояды. Қойылымдар бар, репертуар қойылған, соны кейде состав болмайды бізде, екінші состав дейді, актерлары болады ғой. Бізде сондай состав жоқ, сондықтан киноларға көбіне отказ қабылдамауға тырысамыз. Сондай жағдайлар көп болады да. Былайша аға енді қатал, өте қатал, ондай киноларға қатты қарайды. Сендер анау не болса соға түспеңдер, ақшаның артынан қумаңдар деп. Бірақ енді қазір заман талабына сай жүруге тырысасың, өйткені театрға да қалып келу үшін ол бір жағынан кино үлкен жарнама ғой. Иә. Енді киноға түсу демекші, өзіңіз негізі трагокомедия жанрында кино түсіргің келеді деп айтыпсыз. Иә. Сол қалай болып жатыр? Басталды ма? Енді адам өсу керек. Актер өсу керек дегенде мүмкін кішкене өсіп жатқан шығармыз. Сондықтан ойда бар нәрсе, мен ол кезген актердің ойында бар деп ойлаймын. Сондықтан болашақта мүмкін күтіп қаларсыздар. Негізі сценарий жазылды ма? Қалай айтса болады, сценарий болғанда идея бар, сценарий кішкене басталды. Болашақта енді өйткені қорқып қалдық қой қазір. Алдын ала айтып қоюға бәрін кішкене болмай қалып жатады. Жалпы ырымда бар ғой алдын ала. Бірақ ойда бар. Иә. Уақыттан озба деген. Жалпы мен қазір көрерменге айта өтейін. Мына жігіттің түр тұрпаты таныс, қай жерден көрдің деп отырғандарға айтайыншы. Енді жарық көріп қойған, жарнама болып саналмайтын болғандықтан мен қазір айта өтейін. Ең маған әсіресе өзіме ұнайтын кино жобаларының бірі ол Дос Мұқасандағы, Досым Сүлейев ағамыздың рөлі. Оған дейінгі Каникулы офлайны бар. Мағжан Жұмабаев ағамыздың атамыздың образын алып шыққан кейіпкер Мирғат Амангелдин. Хабар арнасында бір қызық оқиға. Иә. Хабар арнасында осыдан қанша жыл бұрын Кебенек деген сериал түсірген. Айтпақшы, Кебенек сериалы. Кейін ол Кебенек маған қатты ұнайды. Маған өзімнің түскен сериалдарым, фильмдерім арасында ең ұнайтынының бірі Кебенек. Режиссер Санжар Омаров, мықты режиссер. Ол кісімен жұмыс істеу қатты ұнайды. Сондықтан маған Кебенек жақын болды да. Кейін бір жарнамасы аз болды ма, білмеймін, бір сәтсіз уақытқа түсіп қалды ма. Кішкене қаралым дұрыс болмады. Бірақ бір көп көрерменге ұнап жатты да, өйткені ауырлау сериал ғой. Кейін осы тиктоктан сол бір үзіндісі, жаңағы автобустан түсетін үзіндісі кәдімгі тиктокта таралып кетіпті. Көзбен сөйлесетін біріне бірі. Сонан кейін қарасам, сол тиктоктың жарнамасынан қаралым өсіп, Кебенекке бір тағы бір дем берген сияқты болды. Қайталап көрсетіңіздерші деп жатыр құрметті көрермен. Мерғатым жаңа хабар басшылығы қазір көріп отырса. Құрметті көрермен. Ол да болады. Біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Сауалыңыз бар болса хабарлассаңыздар болады жарнамадан кейін. Оян. Мерғат мырза енді маған өзіме жеке басыма қызық сұрақ. Мен сізді жиі отбасыңызбен бірге кинодан көремін. Кинотеатрдан ба, кинодан ба? Кинотеатрдан көрем. Сол, қаншалықты отбасыңызбен жиі уақыт өткізесіз? Сонымен қатар, әйеліңізге өзіңіздің сезіміңізді жиі білдіресіз бе? Иә, білдіріп тұрасың ба? Қалай білдіресің? Білдіртеді ғой. Жоқ, әрине білдіріп тұрасың, енді ол бәрін айта берсең ол не? Күніне қанша рет мен сені сүйемін деп айтасыз, айтыңызшы? Не шығырың бар десе? Жоқ дегенде бір рет айтамын ғой. Жоқ дегенде бір, кем дегенде бір рет айтамын. Өткенде Түркістанда келіндер көтерілісінде кіші балын ойнадыңыз. Сол кезде айтып кеттіңіз, менің маған өзінің әйелімен жолым болды, анамен жақсы тұрады дедіңіз. Сол жөнінде айтып кеттіңіз. Шүкір енді. Енді келіндер көтерілісінің тақырыбын білесіздер өздеріңіз. Сол кезде қойылған сұрақ болатын. Бастысы менің анам мен жан жарымның қарым қатынастар өте жақсы. Қазір мысалы анам үйде келді кеше
Sarıkırıştan geldi. İki idea kazır. Jaksı, karım katınızlar özleri. Jağda Instagramlarında jağ bir kontent sürüyordu özleri. Jaksı, karım katınızlar. Sonuqtan şükür deyip aytam. Ana jağ kendir kütesindeki problemağa qarap aytılgan oyu bolatın. Sonuqtan, eğer idea anan men жан-жарын тынш болса болду. Бәрі тынш болады. Сол кезде еркектерде жан тынштышы. Уақыт бөлуге тырысамын. Көбіне егер кинодан, театрдан қол босай қалса, отбасыма уақыт бөлемін. Енді қыз баланың әкесі оған қалай екен айтыңызшы. Ой, ол деген мен ол жағынан өте жақсылабым. Қызым енді маған бәрін айтқан сетеді. Бәрін айтқан сетеді. Осы қаралым 48 миллион қаралым жинаған. 48 миллион қаралым жинаған. Өзіміз таңғалғанбыз осы. Енді қыздар деген кішкене қызғаншақ болып келеді ғой, әкесін қызғанады деген сияқты. Әйеліңізден қызғанбай ма? Әке менікі деп. Әйелім емес, керісінше қызым қызғанады. Бүкіл менімен кім суретке түсіп жатыр, қыздар келіп түсіріп жатыр. Қазір өсті ғой. Бірінші сыныпқа бардық. Енді бұрын қатты кішкентай кезінде іздемейтін, қазір қайда жүрсің, кім ол, ана түсіп атқан қыз кім десе жаңағы. Айта беріңіз, айта беріңіз, мен жоқ деп ойлаңыздар. Сіз қайда жүрсің деген сияқты. Ана кеше киноға бардық, сөйтіп тұрсақ. Енді кішкентай қыздар суретке түсіп сөйтіп жатыр да, сөйтіп мен қасымда қолын ұстап келе жатсам, сәлеметсіз, сізбен суретке түсуге бола ма дейді. Маған қарайды да, бар деген сияқты. Шетте тұрады. Сосын кейде адамды танып қалады ғой. Мен кішкене өзім ұялшақтаумын негізі. Соған келе жатамыз да, біреу танып қалып жатады, қарап тұрамын, байқаймын танығанын. Сөйтіп, мүмкін суретке түсуге ұялып тұрады ғой. Қызым қоймайды. Анау сен танып тұр, папа. Анау сен танып тұр. Я, Дюка, біліп тұрмын, мен танып тұрамын. Барсайшы суретке түссін, суретке түссін деп ше жаңағыдай. Суретке түсіп жатсаң деп тұрады жаңағыдай. Тәтті қылықтары. Енді гитараны әшін-әшін алып шыққан жоқ. Мен ойнай алатын адам болсам мейледі. Мерғатты негізі көрермен, театр сүйер қауым, театрда, сахнада көрген адам өте жақсы біледі. Музыкалық, ауқымды, республикалық та бір жобаға қатысып елді тәнтеткені бар. Вокалдық қабілеті өте керемет. Сондықтан, қолыңызға ұстатып, қолға саламыз. Бір қонақ кәде сұраймыз. Бір шығарма орындасаңыз. Жаңа сіздердің алдыңызда Табылды досым ағамыз туралы керемет айтылып жатыр ғой. Мен жаңа таң қалдым өзім. Абыл бауырымызды сыртынан таниды екем. Қуанып. Мен Табылды досым ағамыздың жанкүйерімін. Сондықтан гитарамда мен көп болған жоқ үйренгеніме. Табылды ағамызды үнемі көлікте келе жатып тыңдап отырамын. Содан бір сол кісіден шабыт алып мен де өлең жаза бастадым да. Қазір аяқ астынан сіздерге онда өзімнің бір шығарған өлеңімді айтып берейін. Еш жерде әлі де орындалмаған. Орындалмаған. Эксклюзив, құрметті көрермен. Сторисқа салдым ау деймін. Енді Ершат Қайболдин деген мықты ақын бар, ақтөбелік, шұбарлық ақын. Сол бауырымыздың өлеңдерінен шабыт алып, досым ағамыздың стилі дейді ғой, музыкалық стилінен шабыт алып, бір ән шықты. Қазір айтып жүрмін. Тыңдап отырмыз. Досым, қашан келесің ауыл жаққа? Әлде сенде дос жоқ па, бауыр жоқ па? Кеудеңдегі жұмар жүрегіміз тастан қатты, темірден ауыр зат па? Сол баяғы қалпыңда мектеп көшең келмей ақ қой қатыным көкпет десең,
İtke tastay salamın oylan bastan Sıbağandı tezerek jep ketpesin Kelişi dosun söylesip sırlasayık Bir jasarıp kalayık bir jasayık Kümül güylük emes koy kirliginde Äppak kılıp alatın suğa şayık Kelişi dosun söylesip sırlasayık Bir jasarıp kalayık bir jasayık Көңіл күйлік емес қой кірлегінде Әппәк қылып алатын суға шай Бәрекелді, тамаша. Мирғат, біз әдеттегідей келгеніңе мың алғыс айтамыз. Әлі де күтем, шақырған сайын келетін біздің сүйікті қонағымыз, актеріміз. Тағы да бір жақсы жаңалықпен студия төрінде әңгімелесеміз деп сенеміз.